армысыздар, ревью бағдарламасын бастаймыз. Тым талапшыл көрінетін Баян ханым үшін соңғы кездер шәкірттерімен арадағы келісім шарттың көк тиынды құны қалмаған. Қаласа қоласында қыз жігіттерді еркіне жібере салады. Атышулы Алагөзова шығармашылықтан шаршап жүрме. Біреулер келер, біреулер кетер. Бүгінгі Баян Мақсатқызы басқаратын орталықтың ұстанымы дәл осындай. Алғашқыда лашын тобында ән салып, кейін кешудің құрамына қабылданған Сара Амангелді межелі мерзімнің мәресін күтпей, қалаған уақытта продюсерінен кетіп тынған еді. Баян Мақсатқызы мен Бағы Мақсатқызына келіп айттым, мен жұмыс жасағым келмейді. Прям тура айттым. Топта өзімді жайсыз сезіндім. Менде контрактым біткен жоқ, негізі аз ғана қалған, бірақ ол кісілер менің мінезіме қарап айттым, нағыз қоймайды екен ғой деді. Сосын жіберді. Жігітпен жүрмейсің, тұрмысқа шықпайсың. Бұл Баянның қол астындағы қыздарға бұрыннан қоятын басты талаптары. Дегенмен бекітілген ережені бұзған аруларға Алагөзова бастапқыда ашуланса да, уақыт өте бұрымдылардың жек өміріне ерік беретіні байқалады. Кеші тобында ән айтып жүрген кезде менде жаңағы айтады ғой, молодой человек болған. Айтпақшы, келісім шарттың кей шарты жігіттерге де қолайсыз. Алау тобының экс-мүшесі аталмыш продюсерлік орталықта 2023 жылға дейін жұмыс жасауы тиіс еді. Бірақ Әсет Арыстанбектің шыдамы 30 айға ғана жетті. Өйткені екі жақтан да ешқандай мәселе болып тұрған жоқ қой бұл жерде. Екі жақта шешім қабылдағаннан кейін бәрі абайды. Ал ұжымдағы тосыннан болатын өзгерістер продюсерді әбден шаршатқан. Сондықтан Баян үшін бұл сауалға жауап айту таптаурын тақырыптардың бірі. Шынымды айтсам, топтан біреудің кеткенін қайтадан өзге өнерпаздың келгенін айтудан шаршадым. Тәжірибесі толқан кез келген әртістің өз бетінше қызмет етуі заңдылық. Оған менің етім үйренген. Енді Баян ханым бұрынғыдай бірнеше жобаны қатар алып жүруді қаламайды. Қазір өзі жетекшілік ететін орталықта кешеу мен алау тобы ғана қызметін жалғастыруда.